Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Ертең кешкі сағат 8-ден бастап, 18 мамыр кешкі сағат 8-ге дейін қаладағы ауыз су құбыры желілерін хлордың жоғарғы мөлшерімен залалсыздандыру, шаю жұмыстары жүргізіледі. Ақбұлақ акционерлік қоғамы тұрғындарға ауыз суды артығымен алып қоюды ескертеді. Сондай-ақ, келтірілген қолайсыздықтар үшін кешірім сұрайды. Бүгін тағы 30 отбасы баспаналы болды. Қалалық тұрғын үй қорын есепке алу секторы мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы берілетін пәтер 270 отбасыға тиесілі. Бүгін төлем қабілетін растағандардың алғашқы легіне банктың басқарма төрағасы пәтер кілттерін табыс етті. Нұр Ақтөбе ауданындағы мына үйдің алды қарақұрым халыққа толы. Бұл бүгін пәтер алып баспаналы болып жатқан 30 отбасының туған туыс бауырлары. Бәрі қуанышқа ортақтасып құтты болсын айта келді. Кезекті кілт тапсыру салтанатына облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің басқарма төрағасы Айбатыр Жұмағұлов та қатысты. Қоныстанушыларға тілек айтты, алда әлі 5000 ақтөбелік баспаналы болатынын жеткізіп көпшілікті қуантты. Біз осы биылғы жылы жоспарлап отырмыз, ең кем дегенде 580 мың шаршы метр тұрғын үй беруіміз керек. Ол 5 мың жан үйі пәтер алады деген сөз. Негізінен ол осы енді Ақтөбе қаласында болады. Былтырғы жылы 560 мың шаршы метр берген болатынбыз. Ендігі біздің ойымыз қазіргі таңда облысымызда 17 мыңнан астам адам осы пәтердің кезегінде тұр. Соларды біз енді мынау 5 жылдың ішінде шешуіміз керек. Оған енді мемлекеттен бөлініп атқан қаржы бар, кәсіпкерлердің салып атқан қаржысы, осы мынау банктердің салып атқан қаржысы. Бұл беріліп атқан үйлердің 270-тей пәтері біздің салымшылардың арасынан таратылады. Сол себепті осы кездесуді қолдана отырып, сол салымшыларымызға жалпы рахмет айтқым келеді. Себебі артық сөзге ермей бүгінгі күнге дейін жеткендер қуаныштарыңызға біз де ризамыз. Әдеттегідей көк лентада қиылды. Бұл жолы шенеуніктер емес, тұрғындардың өздері үйге алғаш боп қадам аттады. Жүсіпбаевтар отбасында қуаныш түкін. Олар 2013 жылдан бері банкке есепшот ашып, 3 жыл бойы қаржы жинады. Ал бүгін екі бөлмелі жайлы пәтерге қоныстанып жатыр. Қазақстанның бағдарламасы бойынша жылстрой Сбербанктің жинағы бойынша 50% жинап, 3 жылдың ішінде қол жетімді баспанаға қол жеткізіп атырмыз. Соң қол сойынды ойлайын деп атырмыз. Құтты болсын бәріңе үйлеріңіз. Нұр Ақтөбе ауданында 9 қабатты 3 үйдің құрылысы бітіп, пайдалануға берілуге дайын. Өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында мұнда қалалық тұрғын үй қорын есепке алу секторында кезекте тұрған 270 отбасы қоныстанады. Өзге 270 пәтер тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына тиесілі. Осы жылы тағы да аяқ жағында тағы да жұлстырой банкі арқылы тағы да үш үйге арыздар қабылданады. Әрине де ол да 50% банк өз салымшыларының арасында арыз қабылданды, ал 50%-ын жұлстырой кезектегі тұрған азаматтардың арасында арыздар қабылданады. Айта кетейік, мұнда биыл жол салынып, полиция бекеті де ашылады. Медициналық бекет пайдалануға беріліп, 1200 орынды мектеп қыркүйекте оқушылар да қабылдайды. Алтынай Сағындықова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Өңір басшысы жергілікті құрылыс компанияларын жоғары сапалы қолжетімді баспана салуға шақырды. Банк салымшыларын көп күттірмей, оларды уақытылы қол жетімді баспанамен қамтамасыз ету үшін тұрғын үйлердің құрылыс қарқыны бәсеңдемеу керек. Осылай деген өңір басшысы Бердібек Сапарбаев пен облыстағы бірқатар департамент басшылары бүгін Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Айбатыр Жұмағұлов пен ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Егер бұрын 17 мың адам болатын болса, қазір ол 4 мың адамға көбейді. Ел сол болса, банкадағы депозиттер бұрын 9 миллиард теңге болатын болса, қазір ол 25 миллиардқа дейін көбейді. Бұның барлығы осы банктың қабылданған бағдарламасының дұрыс екендігін, оны халықтың қолдайтындығын көрсетеді. Бүгін біз арнайы облысымызға осы біздің мемлекетіміздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің басшысы Айбатыр
Жұмағұловты шақырдық. Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Айбатыр Жұмағұловтың сөзінше, Ақтөбе өңірі салымшылардың саны мен салым көлемі бойынша Алматы мен Астана қалаларынан кейін үшінші орында тұр. Облыста алғаш рет билік банк және құрылыс компаниялары арасындағы жүйені тұрақтандыратын құрылыс кластері пайда болады. Оған 15 мердігер мекеме еңбек. Оның құрамында құрылыс компанияларынан бөлек құрылыс материалдарын өндіруші және құрылысты жобалаушы серіктестік болады. Ақтөбе облыстық банк бойынша бірінші региондардың қатарында. Егер жаңа сіз айтқандай өңірлік даму бағдарламасы шеңберінде беріліп жатқан шаршы метрлердің көлемі бойынша есептейтін болсақ, тек қана Алматы мен Астанадан кейінгі үшінші орында. Сол себепті де біз банк тарапынан бұл өңірге өте ерекше көңіл бөлеміз. Соңғы 5 жылда облыста тапсырылған тұрғын үйлердің жалпы көлемі 2 100 000 шаршы метрді құрайды. Өткен жылы 560 000 шаршы метр баспана қолданысқа берілсе, биыл бұл көрсеткішті 580 000 шаршы метрге жеткізу көзделіп отыр. Облыс бойынша кезекте тұрған банк салымшыларының саны 45 000 адам. Мейірлан Алтынбек, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде 200-ге жуық үй ауласы бейне бақылау камерасымен қамтылуы тиіс. Бұл туралы бүгін қалалық ішкі істер басқармасы елек полиция бөлімінің инспекторлары мәлімдеді. Қала тыныштығы жайы талқыланған жиынға пәтер иелері кооперативтер мен кондоминиум төрағалары қатысты. Толығырақ Жанар Датқызы. Полицияның айтуынша, ұрлық бұзақылық жиі орын алатын жер теміржол вокзал ауданы. 8 наурыз Кереев көшелерінде бақылауды күшейту қажет. Бұл жерлермен әсіресе түнде жүру қауіп, вокзал маңындағы тазалықты сын көтермейді. Адамдар күл қоқысты кез келген жерге лақтырып кетеді. Егер бейне бақылау камералары орнатылса, тәртіп бұзатындарға тоқтам болар еді, дейді тәртіп сақшылары. Қала көшелері мен үй аулаларына бейнебақылау камераларын орнату жұмысы кезең-кезеңмен жүргізіледі. Алдымен қылмыс көп тіркелетін көшелер қамтылады. Біз осы орайда пәтер иелері кооперативі мен кондоминиум төрағаларынан ұсыныс күтеміз. Олар өздеріне қарасты үйлердің тізімін жасап, бізге арыз жазуы тиіс. Қызметтің мұндай түрі қымбат емес. Ай сайын тұрғындар 200-400 теңге аралығында ақша төлейді. Есесіне қауіпсіздікпен қамтамасыз етіледі. Бейнебақылау камералары арқылы полиция диспетчерлері үй аулаларын көшелерді тәулік бойы бақылауда ұстап отырады. Камера айналасын 60-70 метрге дейін қашықтықта таза түсіреді екен. Кондоминиум мен кооператив төрағалары бақылау камераларының жасырын орнатылғанын жөн көріп отыр. Барлығы да өз ауласында тәртіп болғанын қалайды. Мен 101 стрелковый бригада 8-ші корпусы бір председатель кондомин. Бізге де камера керек, есіктің алдына. Енді бізге де қалықтар дейтін жинап береді, жетпесе ақшаны. Не екен айтайын, қазір көбісі ұрлық болып жатыр, сол бізге камер керек. Қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында былтыр 50 аулаға бейне бақылау камералары орнатылған болатын. Ол үшін республикалық бюджеттен 470 миллион теңге бөлінді. Биылда бұл жұмыстар жалғасуда. Теміржол вокзалының маңайы 8 наурыз, Қонаев пен Гришин көшелері басты назарда, дейді тәртіп сақшылары. Сондай ақ 11 мен 12 шам аудандары Болашақ ауданында да жылдың соңына дейін бейне бақылау камераларын қондыру жоспарда бар. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Батыр нәресте Мәншік Маметованың денсаулығы жақсы. Сәби 3 күннің ішінде 300 грамм салмақ қосқан. Оған балаларға арналған сұйық тамақ берілуде. Дәретхана шұңқырынан табылған сәби перзентханаға суықтап қалған күйі түскен болатын. Оған дәрігерлер өкпенің қабынуы деген диагноз қойды. Қазір перзентхана қызметкерлері қыздың жағдайын қалыпты деп бағалап отыр. Аптаның соңында оны үміт сәбилер үйіне беру мүмкін. Ал құқық қорғау орган қызметкерлері сәбидің анасын әлі іздеп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, жыл басынан нөмірі 1-ші перинаталдық орталықта босанған 10 келіншек өз баласынан бас тартқан. Хабарым жалғастырамыз. Билет кассалардың жетіспеушілігіне қатысты туындаған дау бойынша жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы Ақтөбедегі филиал қызметкерлері бүгін біздің арнамызға түсінік берді. Жол жүру құжаттарын рәсімдеу секторының бөлім басшысы Гүлшат Қоқанованың айтуынша, Ақтөбе теміржол вокзалындағы 6 кассаның 2-і жабылады. Мекеме біртіндеп билеттерді электронды рәсімдеу тәртібіне көшіп жатыр. Сол күні обед уақыты болғандықтан бір касса обедке жабылған, а қалған 3 касса жұмыс жасап тұрды. Бүгінгі күнде бақыладық, жолаушылар ондай көп емес. Кезек бар, 20-30 минутта тұрады кезекте.
арғарай жол жүру құжаттарын рәсімдеп алып кетіп жатыр. Жолаушылар тасымалы қазіргі таңда электронды жүйеде рәсімдеу жол жүру құжатын дамытуда. Сондықтан Ақтөбе вокзалында кассалар жабылудың үстінде. Дегенмен де 4 касса осы қазіргі таңда жұмыс жасап тұр. Сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе университеті жанынан тестілеу орталығы ашылды. Үш қатарлы жаңа ғимарат бір мезетте 600-ге жуық адамды қабылдай алады. Жаңа нысанның мүмкіндіктері туралы келесі бейнематериалда. Сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе университетіне биыл 20 жыл. Мерейтой қарсаңында оқу орны жанынан жаңа нысан бой көтеріп, пайдалануға берілді. Тестілеу орталығының ашылу салтанатына облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Өздеріңіз жақсы білесіздер, әрбір мемлекеттің дамуы, өсуі оның білімді азаматтарына байланысты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бізге үлкен міндет жүктеген болатын, ол осы жақын ортада дамыған 30 мемлекеттің қатарына енуіміз керек. Ол үшін біз бәсекеге төтеп бере алатын экономика, сол экономикада жұмыс істей алатын мамандарды дайындауымыз керек. Жалпы елімізде жоғары және арнаулы білім алу үшін қандай жұмыстарды салып атқан өздеріңіз күнделікті өмірден, баспасөзден жақсы білесіздер. Әлгінде облыс әкімі айтып өткендей, біздің мемлекетіміздің бүгінгі таңдағы ұлттық жоспарларының бірі оқушылардың барлық деңгейдегі білім сапасын арттыру. Міне осы білім сапасын арттыру жолында Сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе университеті өзінің 20 жылдық мерейтойына орай осындай үлкен игі істерді атқаруға ұмтылып жатырмыз. Соның бірі өздеріңіз көріп отырған тестілеу орталығы, кезекте тұрған көздеріңіз ол жақтан көріп тұрған құрылыс, бұл технопарк. Осы құрылыстардың барлығын осы біздің атаулы мейрамымызға жақын уақытта бітіреміз деген ойдамыз. Бүгін мінекей соның бір көрінісі, өздеріңіз көріп отырған біздің ашылу салтанатымыз. Үш қатарлы жаңа ғимарат бір мезетте 600-ге жуық адамды қабылдай алады. Орталықтың 5 аудиториясы қажетті жиһаздармен, бейне камералармен, металл іздегіштермен және салқындатқыштармен жабдықталған. Әуел баста нысан Сақтаған Бәйішев атындағы университет студенттерінен емтихан, сынақ қабылдау үшін арналған. Қазір қолданыс аясы кеңейіп, орталықта мектеп түлектерінен ұлттық бірыңғай тестілеу де қабылданады. Мемлекеттік қызметкерлер де осында тест тапсыратын болады. Мирлан Алтынбек, Алексей Уразов, Тәулік. Ақтөбеде алдағы күндері ауа райы құбылмалы болады. Шығыстан соғатын желдің жылдамдығы секундына 6 метрге дейін жетеді. Синоптиктердің мәліметінше ертең облыста күн күркіреп, жаңбыр жауады. На предстоящей неделе погода тоже будет иметь неустойчивый характер. Сейсенбі мен сәрсенбі күндері облыс бойынша жаңбыр жауады. Түнде ауа температурасы плюс 2, плюс 7-ні көрсетсе, күнді сынаппағаны плюс 10, плюс 14 градусқа дейін көтеріледі. Ауа райы өңірімізде тек аптаның соңына қарай жылынады. Сенбі, жексенбі күндері күн күрт ысып, сынаппағаны плюс 28 градусқа жетеді. Ақтөбелік іздестіру жасағы Севастополден елге оралды. Олар іздестіру жұмыстары кезінде Ұлы Отан соғысы жылдарында жаппай жерленген бірнеше жауынгердің сүйегін тапқан. Құрамында 12 адамы бар 25 жасағы Севастополде 26 сәуір мен 11 мамыр аралығында болды. В этом году были захоронены останки двух бойцов, которые мы в прошлом году подняли. Біз биыл 4-ші рет бардық. Біз барған жерде іздестіру жұмыстарын жүргізу өте қиын болды. Арнайы құрылғының өзі көмектеспеді. Жауған жаңбырда кедергі келтірді. Жалпы 121 жауынгердің сүйегін қайта жерледік. Өзіміздің күшімізбен 5 адамның сүйегін таптық. Жауынгерлердің бірінің медальонында Оразбай Шалқар деп жазылған. Біз оның сүйегін өткен жылы тапқан болатынбыз. Алайда қайта жерлеу рәсімінен кейін табылған соң оның сүйегі биыл жерленіп отыр. Бір өкініштісі, бір жыл өтсе де ол жауынгердің өзі немесе туған жері, туыстары туралы еш ақпарат жоқ. Іздестіру жасағы елге оралардан бір күн бұрын Қызыл әскер жауынгерлерінің жаппай жерленген жерін тапқан. Ол жерде шамамен 1942 жылы немістердің медициналық санитарлық бөлімшесі болған дейді Юрий Соловьев. Тек бір күннің ішінде Ақтөбелік топ Севастополь іздестіру жасағымен бірге 35 адамның сүйегін тапқан. Ал биыл жерлестеріміз өзге елдің іздестіру жасақтарымен бірге 121 жауынгердің сүйегін қайта жерлеген. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Сау болыңыздар.